Нидерланд Каралдың Дәңға қаласында орналасқан Қазақстан елшілігін наразылық біз келдіңіз. Міне, мына жерде әз бір адам кіріп кетті ішіне. Саяси тұтқындарға бостандық! Саяси тұтқындарға бостандық! Стоп та пристаки үшін! Мына партиялар болса, міне Байтақ Республика деген. Бір ауыздан төрт аяқтап дегенде, екі аяқпен екі қолдап бұларды тіркей салады. Өйткені бұлар Нұр Отанның несі. Бұларға ешқандай Нұр Отанға, мына Нұр Аманатқа ешқандай зияны жоқ болғаны үшін. Яғни оларға бәсекелес оппозиция болмағаны үшін бұларды тіркеп отыр. Ал нақтылы оппозиция партияларды тіркемейді. Оларды экстремист, террорист деген сияқты жалған ақтақтармен, жалған жалалармен соттап олардың жұмыстарын шектейді. Міне соған біз қазір міне 19 наурызда жалған мына депутаттарды тағайындау сайлауына, сайлау емес, тағайындауға қарсаңында біз келіп наразылығымызды білдіріп тұрмыз. Міне осы саяси тұтқындарға бостандық. Және де белсенділерді қудалауды тоқтатылсын. Стоп, активисіз пірсәкі үшін! Стопты пірсәкі үшін! Тоқайып! Белсенділерді қудалау тоқтатылсын! Тоқайып! Саяси тұтқындарды босат! Тоқай! Активистерді белсенділерді қудалауды тоқтат! Орнымызды қарастырмай, бір қарасын қарасын анаға. Тоқайып қайт мұна. 15 жылға жасықтың жасық соттаған мұна. 15 жылға міне. Мұна саяси тұтқындарға. Политика көзімнің сол. Мұналарға мұна тоқайып қайт. Тоқай қайт мұналарды. Босатсын. Айта бер, иә? Мен мына есіктің адам тұрсың, осы ғана айт. Қайта тоқай тұрсың. Біздің қайда тұратынымызды айтты, мына адамдар тоқайға жеткіз мына. Мына адамдар босатсын. Okay. Сансыз сайлау тоқтатылсын. This flag and this. Okay. Yeah. Did you throw something? No. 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 Did we get a thunder that something was thrown to the embassy? No. Only this. Stop the persecution! Okay. Yeah. Okay. Only this. But this is not the right place. Yeah. To demonstrate. Right place. At the other side of the road. Other side? Yeah. Okay. Which? Because my phone now. No battery. Just a minute. Нидерланд Каралдың Дәңға қаласында Қазақстан елшілігінің қызметкерлері өстіп полицияны шақырып тұрады. Нидерланд Каралдың Дәңға қаласының Қазақстан елшілігі қалың полиция машинасы шақырыпты. Міне мына жақта да тұр полиция машинасы. Міне мына жерде де тұр полиция машинасы. Көп шақырған. Осындай тас лақтырды деп өтірік сала-сала полиция шақырыпты. Сол полицияға келіп түсіндірдік. Міне адамдар машина шақырды. Ана жақта тағы да тұр машиналар. Бірақ бізді Қазақстандағыдай ұстап алғысымен жоқ, жаңағы кетіп қалды. Мына жерде автозақ дейді ма, адам басатын. Міне сондай машинадан біреу келіп тұр. Бірақ біз жеткен жоқ, орны осы жерде деп тұр. Мына ішіне тас лақтырмасындар, адамға кедергі жасамасындар ғана болды деп тұр. Өйткені рұқсатымыз бәрі бар. Көрсеттік. Міне ұстаған жоқ. Міне осы демократия дегеніміз осы ме?